Всем здравствуйте! Как у вас дела? Я очень надеюсь, что вы смотрите мои уроки и берете что-то для себя, учитесь. Я очень надеюсь, что мои уроки для вас полезные. Мен өтіп жатырған сабақтарым сіздерге пайдалы болып жатыр. Өздеріңізге жаңадан бір заттар біліп жатырсыз, үйреніп жатырсыз, алып жатырсыз деп қатты үміт етемін, жүдә үміт етемін. Һәм сабақтарымды дауам етемін. Родительный падежді өткен сабақта мен түсіндіріп кеттім. Ахмет түсіндірдім. Атлықлар родительный падежде қалай өзгеретұғынын түсіндірдім. Бүгін енді родительный падеж және қандай жағдайларда істетіледі. Соны астен үйреніп барамыз. Қараң, родительный падеж біздерге иелік мәнін береді дедік. Яғни, кого деген сұрау, кімнің деген мәнін береді. Және кімнің деген сұрауды біздер осы сабақтарымды бастап отырғанда, бастағы сабақтарында сіздерге үйретіп кеттім. Және қандай сұрау кімнің деген мәнін береді. Әлбетте, көбіңіз дұрыс таптыңыз, бұл чей деген сұрау еді. Біздер қателеспесем, екінші, үшінші сабақтарда өттім. Чей, чия, чио, чии. Бұл жерде һәм мен сол сұрауларға жауаптарды иелік алмастықлар, тартым алмастықларымен жауап беруді үйреткен едім. Ал бүгін болса сол сұрауды көріп шығамыз һәм сол сұрауға уже тартым алмастықларымен емес, яғни сол адамдардың, яғни иесінің иелік мәнінде келіп тұрған атлықтың өзінің атыменен айтуды үйренеміз. Так, родительный падеждегі кого деген сұрау, яғни кімнің деген сұрау. Сіздер беймәлі теңлік белгісін қойып кетейік, чей деген сұраумен алмастырсаңыз болады. Бір ғана парқы, сіздер сұрау берген уақытында да бірінші тиісілі затпенен адамды айтпауыңыз керек, сұрауды екінші қылып айтқаныңыз мақұлырақ болады. Дұрыс, қазір көбіңіз айтуыңыз мүмкін араңыздан, кого сын деп сұрауға болады ғой, деп істетеді ғой. Дұрыс, істетуге болады, һәм істетіледі, бірақ жаңа үйреніп отырған оқушыларымыз және де мәселен басқа миллет уәкілдері, яғни басқа тілде сөйлеушілер, анық рус тілін білмейтұғынларға мен осындағы түсіндіремен, һәм мен өзімде мәселен енді үйреніп отырған оқушыларым болса, осылай сұрау беруге харекет қыламын. Сол уақытта тез түсінеді, һәм тез переводлай алады. Не үшін сын кого деп сұрау берген жақсы, а кого сын емес? Себебі, кого деп біздер бірінші басасақ, сұрауды қойсақ, бұл жерде алжасқылар болуы мүмкін. Һәм мені тыңлап тұрған тыңлаушы верительный падежде түсініп кетуі мүмкін. Сол жағдайдың, яғни түсінбеушілік жағдайдың алдын алу үшін мен ойлаймын, жақсырақ бірінші тиісті затты адамды айтып алып, уже сұрауды екінші қылып қойып беру. Сонда ғана енді үйреніп отырған адамларға бұл жүдә һәм аңсат болады, һәм тез қабылдап алады деп. Так, қарап, кого менен чейді беймәлі алмастыра аласыз, яғни кавоны чеймен алмастырасыз, чейді болса кого менен алмастыра аласыз. Бұның менен ешқандай мәнсі өзгеріп кету, ямасы грамматикалық жақтан бір басқаша абырзаттар болып кетеді деген түсініктілер болмасын. Екеуі беймәлі бір қызметті атқара алады. Қараң, сын кого, ямаса чей сын. Переводлаң, ол кімдікі, кімнің ұлы. Беймәлі, беймәлі. Енді, бірақ жауапты сіздер родительный падежден бере аласыз. Екі сұрауға да. Так, сын кого, сын друга. Достымның баласы. Чей сын? Это сын друга. Беймәлі. Так, лекция кого? Лекция кімдікі, ямаса чья лекция? Кімнің лекциясы? Лекция декана. Деканның лекциясы? Лекция декана, беймәлі, деканның лекциясы. Ямаса мен үйреткенімдей, иелік мәнідегі алмасқылар, яғни тартым алмасқылармен де жауап берсеңіз болады. Моя лекция. Моя лекция. Беймәлі.
және бір мәрте қайталаймын, родительный падежді мен не үшін жақсы көремін? Родительный падеждің істетілетін жағдайлары жүдә көп. Әрбір адымыңызда, әрбір жағдайда біздер родительный падежге 100% келе береміз. Соның үшін родительный падежді жақсылап біліп алсаңыз, басқа септіктерден айырып, өзіңізге жүдә бір жақсы жәрдем берген боласыз, һәм тезірек сөйлеп кете аласыз. Так, екіншісі, родительный падеж ненің деген сұрау дедік, иә? Енді мәселен, кімнің дегенге түсінеміз, біздер көбінесе адамдарға тиісті затларды айтамыз. Мәселен, қоңсымның баласы, ямаса мұғалімнің сумкасы деп көп істетеміз. Енді жансыз атлықларға істеткенімізде не? Көбінесе жансыз атлықларға істеткенімізде біздер қандай да бір жансыз атлықтың бір бөлегін көбінесе істетеміз. Мәселен, машинаның рулі. Машина рульсіз болмайды. Руль машинаға тиесілі. Соның менен олар бір бүтін болады. Сол әр бір заттың өзіне тиесілі бір детальдарын көбінесе родительный падежде айтамыз. Мәселен, телефонның камерасы. Камера чего? Камера телефона. Телефонлар қазір камерасыз шығып тұрған жоқ. Әмесінің камерасы бар. Не демекші мен? Бір заттың бір бөлігін айтатын болсаған, біздер родительный падежге мұражат етеміз. Және біз айтып кетуім керек, чей деген сұрауды біздер тек қана жанлатыларға бере аламыз. Мәселен, мұғалімнің сумкасы деп айтамыз, я? Сумканың ремені деп айтатын болсақ, ремень кімдікі деп сұрау бере алмаймыз. Чей ремень де алмаймыз, біздер сумканың ремені деп айтажақ болсақ. Ремень чего деп айтуымыз керек. Ремень сумки. Енді чей ремень десек, ол уже демек иесі адам болып кетеді, яғни жанлы атлық болу керек. Ремень папы, например. Бүгінгі сабағымыздан сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын, һәм түсінікті болды деп ойлаймын. Дұрыс, бірден түсініп, бірден деп өзлестіру бәлкім қиын шығар. Соның үшін мен видео тәрізінде түсіріп, тармақларға жайғастырып атырмыз. Сіздерде бір көргеннен, мәселен, бір естігеннен түсінбей қалу жағдайлар болса, қайта-қайта көріп, түсініп алу имканияты болу үшін бүгінгі сабағымыз сонымен тамам. До свидания.